Индустриалды аймақ демекші көптеген аудандарда оның жұмысы жүйеленіп келе жатқаны белгілі. Солардың бірі Отырар өңірі. Ал біздің айтпағымыз Отырар жеріндегі келесі бір жиын туралы. Көне өркениеттің көмбесіндей киелі Отырардың жұртшылығы дана перзенті, дара тумасы Өзбекәлі Жәнібековтің 85 жылдығын атап өтті. Қылышынан қан тамған кеңестік кезеңнің қаһарынан тайсалмай ұлтына еңбек етудің ерен үлгісін көрсетіп кеткен этнограф ғалымға арналған аймақтық ғылыми тәжірибелік конференциясы ұйымдастырылды қасиетті өлкеде. Отырар ауданында болып қайтқан тілшіміз оның барлығына қанықты. Олай болса тыңдап көрелік. Өзбекәлі Жәнібектің 85 жылдығына арналған конференция жергілікті музеймен танысудан басталды. Руханият Әбу Насыр әл-Фараби музейінде қазақтың маңдайына біткен этнограф тарихшы Өзбекәліге арналған экспозиция жасақталған. Мұнда Өзбекәлі Жәнібектің тақиясы, көзілдірігі, шапаны, бас киімдері, кітаптары мен отбасы пайдаланған ыдыс-аяқтары қойылыпты. Тіпті өз қолымен мұражайға өткізген кестеленген орамал да бар. 1886 жылы Әзизатты қызға арналған шымылдықты кестені бүгінде ешбір тігін машинасы тіге алмайды. Сондай ақ этнограф тарихшының алақан табы деген кебеже де аса бағалы жәдігер саналады. 1992 жылы осы Отырар өңірінде Өзбекәлі Жәнібектің сапары кезінде музейге соққанында осы кебежеге аса назар аударып, өзінің қойын дәптерін алып отырып, жарты сағаттан астам осы кебеженің бетіне қолдан қашалып салынған ой өрнекке қатты назары ауып, өте сирек кездесетін дүние, өте сирек кездесетін дүние деген бір оқиғалар орын алған болатын. Қалың қазақтың Өзбекәлісі тақырыбындағы аймақтық ғылыми тәжірибелік конференцияның негізгі бөлімі аудандық мәдениет сарайында жалғасты. Мұнда ғалымның қазақтың ұлттық қолөнері кітабынан бастап, ежелгі Отырар еңбегіне дейінгі барлық зерттеулер қойылған. Конференция енді Өзбекәлі Жәнібековке емес, біздің өскелең ұрпаққа керек деп санаймын. Себебі мына осындай ұлы тұлғаларға біздің жастарымыз сүйеніп, осыны үлгі тұтып, ертең біздің еліміздің ары қарай дамуына өз үлесін қосу керек. Сол себептен осы біздің тәуелсіздігіміздің 25 жылдығына үлкен тарту деп есептейміз. Әке-шешеден ерте айырылып, тағдыр тауқыметін бала күнінен тартқан Өзбекәлі Жәнібеков қазақ халқының ұлттық мәдениетін, ана тілі мен салт-дәстүрін жаңғыртқан жан. Қазақтың дәстүрлі мәдениеті құрып бара жатқан факторға жататын құбылыс деп бағасын беріп, осыны сақтау үшін жанталасқан тұлға. Бұл үшін де сонау КСРО заманында Қазақстанның қалаларынан этнографиялық мұражайлар ашып, тарихи ескерткіштерін сақтап қалды. Өз ұлына бермей орын жалғаншылар жазып кетті. Тәлімім ол текті жолын тасқа басып жазып кетті. Бірегей жан арманы көп, туармасыр бойындары, ұлттық рух сардары деп өлгеннен соң мойындады. Отырар ауданында Өзбекәлі Жәнібеков атындағы нөмір 4-ші орта лицей интернаты бар. Білім ордасының оқушылары Өзбекәлінің кітабын жата жастана оқиды. Ахмет Яссауи кесенесін қалпына келтіруге, тайқазанды сонау Ермитаж музейіне алып келуге тікелей қатысқан кісі деп таниды. Қазақ киімдері кітабы 2 томнан тұрады. Бұл қазақ киімдері кітабында ол жаңағы қазақтың ұлттық киімдерін нақыштап, біз қалай киіну керек екеніміз туралы ол сол қазақ киімдері кітабында толықты нақтылап жазып берген, айтып берген, бізге дәріптеп кеткен сол туралы. Мен өртеніп кеткен театрдың режиссерімін. Бұл сөзді айтқанда Өзбекәлі Жәнібеков қазақтың өліп бара жатқан ұлттық салт санасын, дәстүрін рухани жаңғыртушы. Идеологиясыз қоғам болмайды. Қазақ сырының кезінде де КСРО-ның кезінде де идеология болған, идеологиялық қаншама хатшылар болды. Соның бірде біреуінің есімін қазір ел білмейді. Тек Өзбекәлі Жәнібековті біледі. Идеолог хатшы ретінде. 67 жасында дүниеден озған этнографты өз өтінішімен Арыстанбаб әулие кесенесінің маңына жерледі. Бүгінде аталмыш орында Өзбекәлі Жәнібековтің кесенесі салынған. Тарихынан ажырамаған жұрт осы кесенеге келіп, құран бағыштап, ғалым аруағына тәу етеді.